Арыс қаласының тұрғындары жарылыстарды естіген. Әлеуметтік желілерде осындай хабар тарап кетті. Әкімдік қызметкерлерінің айтуынша, гарнизон аумағында жоспарлы жұмыстар атқарылып жатқан. Бұл туралы хабарландыруды әкімдік күні кеше Facebook парақшасында жариялап, мессенджерлер арқылы таратқан екен. Сондықтан жалған ақпарат таратқандар заң жүзінде жазаға тартылатынын ескертеді жергілікті билік. Естеріңізге сала кетсек, былтыр Арыста әскери бөлімде ірі өрт болып, реактивті снарядтар қойылған қоймаға тиген болатын. Арыс аумағында орналасқан әскери гарнизонда қазіргі таңда залалсыздандыру жұмыстары жүргізілуде. Аталған залалсыздандыру жұмыстары Арыс қаласы тұрғындарына ешқандай қауіп жоқ. Тиісті жұмыстардың барысы қорғаныс министрлігінің нақты тиісті өкілдерінің бақылауында, қауіпке жоқ екендігін назарларыңызға жеткіземін.